Төлеген Өмірсағұлы. Ақиқатты жекешелендіруге болмайды. Ең бірінші нәрсесі, адамдарды айыптау барысында оларға ілім беріледі. Яғни өзінің ақиқат екендігін дәлелдеу үшін айналасындағы қоршаған ортаны айыптау арқылы. Бірінші, ең бірінші жасалатын жұмыс осы айыптаудан қашу. Яғни сенде бір ұстаным бар ма? Сен бір хадис негізін айналасында жүрсің ба? Басқа хадис та бар, ол негізде жүрген азаматтарды айыптауға болмайды. Ақиқат тек қана менікі. Кейде орыс тілінде монополист истина деп айтамыз. Ақиқатты меншіктеуге, жекешелендіруге болмайды. Бірінші, осы туралы жұмыстар жүргізіледі. Екінші, азамат өзінің көзқарасын кішкене түсінгеннен кейін, кругозор кішкене ашылғаннан кейін мәселелер қоя бастайды. Мысалы үшін, осындай сахи хадис бар емес па, осы жерде осындай аят бар емес па, бұны қайда тастаймыз деген сияқты өзінің ұстанымын жақтау барысында. Бұл екі немесе үшінші кездесулерде болатын жағдайлар. Осы кезде арнайы бір маманды бекітеміз. Ол маман түбегейлі сол қасиетті жазулардың негізінде ол азаматтарға барлығымыз жақсы білеміз ғой, беріліп жатқан ақпарат толық емес, бір аятты беретін болсаң жартылай береді. Өздері аятты түгелдей оқи алатын дәрежеде емес. Өздері негізгі қайнардан хадистен оқи алатын дәрежеде емес. Сол себептен белгілі бір бекітілген кітаптар, белгілі бір бекітілген кітапшалардың төңірегінде әңгіме айтады. Сол кітапшаны және негізгі қайнарды қатар қоя отырып, бұл жерде беріліп жатқан ақпарат толық емес екендігі. Немесе берілген хадистің шарқы дейміз ғой, түсіндіруі кішкене сыңар жақтық көзқарас қалып кеткендігі туралы. Одан кейін дүниедегі жұмһур ғалымдар. Мысалы үшін Сахих Бұхари көбінесе қатарда кез келген бір азамат алып келетін болсаң, қандай кітап оқисың, мен Сахих Бұхари оқимын деп болса айтады көбі. Сол Сахих Бұхариді түсіну қалай? Және оны ең жақсы түсінген, және оған ең жақсы шарық жасаған, мысалы үшін Хаджар аль-Асқалани түсінігін қарайық. Сен оқып жатқан хадисті сен осылай түсіндің немесе саған түсіндірді? Ал енді бұны бүкіл дүниеге мәшһүр болған, осыны шарықтауда бүкіл дүние мойындаған Хаджар аль-Асқалани бұл хадисті қалай түсінді? Осыған қарайық. Имам Муслимнің хадистерін алады. Имам Муслимнің хадисін ашықтауда дүние мойындаған ғалымның бірі Имам Науави бұл хадисті қалай түсіндірді? Және өзінің осы хадистердің, сіз көрсетіп жатқан хадистердің шарқында, ашықтамасында бұл туралы қалай баян жасады? Және ол берілген шарықты, түсіндірмені дүниеде мәшһүр, атақты болған ғалымдар қаншалықты қуаттады? Мына нәрселердің бәрі кішкене ауыр жұмыс, бірақ осы жұмыстарды жүргізуге тура келеді. Кейде бір азаматпен жеке кездесу 2,5-3 сағатқа шейін созылады. 2,5-3 сағатқа шейін. Енді барлығы бірдей жүріп кетеді деп айтпаймыз. Ішінде кішкене тереңірек сіңіп кеткен немесе агрессивті болып кеткен азаматтар да кездеседі. Олар менен жасап жатқан жұмыс нәтижесі де болып жатады. Кейде өзіміздің бастаған бастамаларымыз біз ойлаймыз жақсы болады деп нәтижесінде нәтижелі болмай жатады. Осындай мәселелер де бар. Бірақ бүгінгі таңда сонау 2011, 2012, 2013 жылдарға қарағанда жағдай жақсарды.